оралда әскери қызметкерлерге арналған дөңгелек үстел өтті оған ғобыстық психикалық денсаулық орталығы әйелдерді зорлық зомбылықтан қорғау және ембек инспекциясы басқармасының өкілдері қатысты іс шарада әскери қызметтегі суицидтік мінез құлық тұрмыстық зорлық зомбылықтың және ембек дауларының алдын алу мәселелері талқыланды басқосудың негізгі мақсаты әскери қызметкерлердің өз өзіне қол жұмсауы отбасындағы зорлық зомбылық еңбек дауы мәселелеріне байланысты сала өкілдерімен пікір алмасу шараға тоқсан да екі жүз әскери бөлімінің қызметкерлері қатысты мұндай іс шаралардың келешекте келеңсіз көріністердің алдын алу үшін қолбасшылық пен жеке құрам үшін маңызы зор дейді әскери бөлім командирінің орынбасары болат қойшин семейно бытовое насилие Тұрсы. тұрмыстық зорлық зомбылық кең көлемде талқыланып жатқанын білеміз бұл мәселе қарулы күштер саласын айналып өтпейді әскери ұжымда қызметкерлердің өмірін сақтауда бір бірімен жақсы қарым қатынас құруын қалыптастыру мақсатында профилактикалық жұмыстарға көңіл бөлеміз біздің бөлімде қайғылы оқыс жағдай тіркелген жоқ отанын қорғауға серт берген мамандар отбасы мен қоғам мүшелеріне де қорған бола алады деп ойлаймыз ашық ақпарат көздеріне сүйенсек әлемде миллиондаған адам өз өзіне қол жұмсайды суицидке он бес пен қырық жас дағ адамдар жиі баратын көрінеді суицидтік ойлар кез келген адамда пайда болуы мүмкін екенін айтқан психолог оксана кин мұндай жағдайда адамдарға қолдау мен көмек қажет дейді в основном это конечно не суицид жалпы кекілжіңге тап болатын адамдар психикалық ауруға шалдыққандар ғана емес материалдық әлеуметтік қолдау әсерінен көмекке мұқтаж жандар да болуы мүмкін эмоционалды күйде шалыс басуы да ықтимал өздеріңізге белгілі әскери қызметкерлерге зор міндет жүктелген өмірлік қиын жағдайға тап болғандар тұрғылықты мекенжай бойынша тіркелген емханада психолог мамандардың кеңесіне жүгінулеріне болады айым сүлейменова олег писаренко аймұрат жағыппар тдк қырық екі телеарнасы